Мәдениет қызметкерлерінің жалақысы артады. 2020 жылы мамандардың айлығына 30% қосылмақ. Бұл туралы Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев қоғам өкілдерімен өткізген кездесу барысында айтты. Жиында тағы білім, денсаулық сақтау мен спорт салаларын күтіп тұрған өзгерістер сөз болды. 28 жылдың ішінде Қазақстанның ұстанып келе жатқан саясаты бір – ол халықтың әл-ауқатын жақсарту. Еліміздің түкпір-түкпірінде кәсіпорындар ашылып, жаңа жұмыс орындары пайда болып, балабақша мен мектептердің саны көбеюде. Жоғары білімде енді түлектер үшін әлдеқайда қол жетімді бола түсті. Баспана алу үшін 10-15 жыл кезекте тұрудың қажеті жоқ. Нұрлы жер 7-20-25 мемлекеттік бағдарламалар арқылы армандаған пәтер кілтін иеленуге болады. Бір сөзбен айтқанда, еңбектеніп, лайықты өмір сүремін деген үшін барлық жағдай жасалуда. Үкіметтің ең негізгі міндеттерінің біреуі мына экономиканың даму қарқынын былтырғы жылдан төмендетпеуіміз керек. Жылдың қорытындысы бойынша экономиканың дамуы былтырғымен салыстырғанда ең кем дегенде 4,5% болу керек. Экономиканың өсуінің ең негізгі көздерінің біреуі оған инвестиция тарту. Қазір енді бұл көрсеткіште инвестиция тартып, жаңа өндіріс ошақтарын іске қосу арқылы жұмыссыздық деңгейін едәуір төмендетуге болады. Биылғы 10 айдың ішінде 369 мың қазақстандық екі қолға бір күрекпен қамтылған екен. Жыл соңына дейін көрсеткішті 373 мыңға жеткізу қажет. Меженің орындалуын жауапты органдар қадағалаулары тиіс. Себебі кейбір кәсіпорындар айласын асырып, істі тек қағаз жүзінде тындыратын көрінеді. Кадр жетіспеушілігін жоюға жалақының көлемі әсер ететіні сөзсіз. Компаниялар қарамағындағы еңбеккерлердің жағдайын ең бірінші кезекке қоюлары тиіс. Бюджеттік саладағы мамандар да назарсыз қалмауда. Мұғалімдердің бүгінгі еңбекақысы мен 2 жыл бұрынғы айлығының көлемі жер мен көктей. Ол алдағы уақытта тағы да өседі. Средняя зарплата учителей повысилась. 2020 жылы ұстаздардың жалақысы тағы 30%-ға көтеріледі. Осылайша алдағы 4 жылдың ішінде еңбекақылары 2 есеге артпақ. Қазір 3 ауысымды мектептер мен апаттық жағдайда деп танылған оқу ошақтарының проблемаларын шешуге көңіл бөлініп жатыр. Соңғы уақытта жоғарғы білім сапасы ақсап барады. Ел бойынша 132 университет бар. Бірақ барлығы бірдей білікті кадрларды даярлай алмауда. Қазір үкіметтік комиссия осы бағытта жұмыс істеп жатыр. Яғни жүктелген міндетті орындай алмайтын университет пен колледждер лицензияларынан айырылуы мүмкін. Бұл ретте денсаулық сақтау саласына қатысты да жағдай қаузалды. Бұл саланында 2025 жылға дейінгі даму мемлекеттік бағдарламасы дайындалды. Қазіргі біздің енді міндетіміз сол 25 жылға дейін мемлекетіміздегі барлық елді мекендерде медпункттар болу керек. Аудандардағы, облыстардағы ауруханалар, емханалар қазіргі заманның талабына сай құрал жабдықтарменен, саймандарменен жабдықталу керек. Денсаулық сақтау саласын дамытуда мемлекеттік жекеменшік әріптестікті пайдалануымыз керек. Біздің жоспарымыз бойынша осы келесі жылы ең кем дегенде осы тәсілменен 11 объектіні бастауымыз керек. Материалдық техникалық базаны нығайтып, тұрғындарға сапалық қызмет көрсетуге жол береді. Еліміздің бірқатар өңірлері үшін өткір тұрған оңалту орталықтарының мәселесі де шешімін таппақ. Келесі жылы заманауи емдеу мекемелерінің құрылысы бастау алмақ. Тиісті дәрі-дәрмек жоқ, не сапасы нашар, не бағасы қымбат. Ал жұртшылықтан жиі келетін шағымдар препараттарға қатысты. Мы очень много получаем сигналы. Дәрі-дәрмек бағасының себепсіз өсуі туралы бізге шағымдар келіп жатады. Мәселені бақылауымызға алдық. Тағы 2020 жылға арналған препараттар қорын даярлау қажет. Себебі жылма-жыл қаңтар-ақпан айларында тұрғындар дәрілерге қол жеткізе алмайды. Проблеманы болдырмау керек. Соңғы жылдары дене шынықтыру мен бос уақытты өткізуге арналған нысандар ашылып жатыр. Әсіресе басымдық елді мекендерге берілуде. Ауыл ел бесігі бағдарламасының аясында шаруа жалғасын табады. Тағы келесі жылы өнер, архив пен мәдениет қызметкерлерінің айлығында өзгеріс орын алмақ. Еңбекақыға 30% қосу көзделген. Кездесу соңында жиылғандар вице-премьерге көкейлерінде жүрген сұрақтарын да жеткізді. Атап айтсақ, өңірді газбен қамту, ауруханалардағы күрделі жөндеу жұмыстарына бөлінетін қаржы жайын сөз етті. Бердібек Сапарбаев шаруаның жоспарға сай жүргізілетінін айтты. Әлеуметтік салаға жалпы алғандағы құйылып жатқан қаржы ел бюджетінің 45%-ын құрайды. Ал келесі жылы қазына қаражатының 47%-ы бағыт талат деп жоспарлануда. Эльмира Сыдуақасова, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна.